Жоғарғы инженерлік технологиялық колледждің арнайы пән оқытушысы Саингалиев Қуанышбек Рахымжанович. Бүгінгі тақырып кабельдерді траншея арқылы өткізу. Кабель трассасын жобаға сәйкес орындайды. Ғимаратта траншея қиылысу және енгізуді барлық жерасты коммуникациялардың құрылымы және ауданның орналастыруына кейін құрылыс ұйымы орындайды. Трассаның әзірлеуі. Траншеяның мөлшерлері: түбіне 100 мм-ге дейін майда тастар, қоқыс, қош болмайтын топырақ төсейді. Трасса бойымен қорғайтын түтіктер және силикат немесе жыртық кірпішті қолдануға рұқсат етілмейді. Кәдімгі қыш кірпішті жинақтайды. Инженерлік құрылыстары бар күш кабельдерін жақын орналастыруында қашықтықты сақтау керек. Оның қорғауының шартында асфальтцемент немесе керамикалық түтік қолданылса, инженерлік құрылыстар мен кабельдің қиылысуы бөлімшелерінде көрсетілген мөлшерлер алынады. Кабельді дөңгелетіп кеңейту және төсеу. Аралық төсемге дейін кабельді қарап шығып сынайды. Барабанды трассаға тек қана вертикаль күйде апарып салады. Машиналарға барабандарды лақтырып тастауға тыйым салынады. Кабельді траншеяға мына әдістердің бірімен домалтады. Кабель төсегіш, құбыр салушымен, көтергішпен, жер бойымен кабельді роликтерсіз тартуға рұқсат етілмейді. Кабельді траншеяға ұзындығы 1-3% болатындай етіп төсейді. Теріс температура кезінде кабельді жылытып 3-4%-ға артық қормен салады. Жалғағыш муфталар қол орындарында қайтадан мүшелеу үшін, қосынды статикалық деформацияларды өтеу үшін кабельдің қорын тастап кетеді. Комиссия траншеяда кабельді тексереді, актіні құрайды және төгіндіге рұқсат етеді. Кабельге 100 мм жұмсақ топырақпен себеді. Қорғау орындарында кірпіш тығыздап қояды. Санауларсыз жинақтайды және траншеяны толық жабады. Айырым белгі коммуникациялардың қиылысулардың орындарында бұрылыстар, жалғастырғыштар және жол бөліктерін түзу жерлерінде 100 мм кейін орнатады. Ғимаратқа кабельдің енгізуін тығыз және судан қорғайды. Ұзындығы 0,16 мм кем емес түтікте орындайды. Өндірістік үй жайларға кабель төсеу. Кабель желілері тексеру және жөндеу үшін қолжетімді болу керек. Кабельдер қауіпті бөлімшелердің кездейсоқ механикалық зақымдануларынан және жеміргіштерден сақ болуы керек. Назарларыңызға рахмет. Сау болыңыз.